Бір құдірет бізді өмірге жолдайды. Біз өмірді түсінбейміз сол қайғы. Туа сала таудай бақыт күтеміз, ал шынында бақыт үлкен болмайды. Лүпілдеген тамырындай шекенің, жеке сағат, жеке тәулік, жеке күн. Үлгермейміз түсініп те, байқап та кейбір сәттің нағыз бақыт екенін. Құс сияқты сезінбейтін қанатын, бақыт сәби білмейтұғын әлі атын. Бақыт, бақыт ғажайып бір дәм ғана, сүйгеннен соң ерініңде қалатын. Ақындардың көмейінен жырақса, кейбіреулер сөз бәйгеде жырақсап. Бақыт шіркін асыл болса бір мысқал, бақыт шіркін уақыт болса бір-ақ сәт. Мүмкін емес бұл өмірден есіну, болу керек ән әдемі, күй сұлу. Бақыт деген бұлтты күні жадырау, бақыт деген жұмыс болса сүйсіну. Келтіретін адам болсаң елге мін, неге керек босқа өмірге келгенің? Бақыт егер байлық болса бергенің, керек болса отан үшін өлгенің. Өмір мына лыпып тұрған ұстара, өлім келсе қай туысың тұстара? Бар ғұмыры басқа қонған бақыттың көбелектің ғұмырынан қысқарақ. Бір құдірет бізді өмірге жолдайды, біз өмірді түсінбейміз сол қайғы. Бақыт үлкен болған емес шынында, ал қайғының кішкентайы болмайды.